Германияда 12 жастан асқан балаларды вакциналау басталды. Енді елде COVID-19-ға қарсы вакцинаны қызметіне не жасына қарамастан кез келген азамат алады. Алайда әзірге 3 аймақта ғана осал топтарды егу жүргізіліп жатыр. Германияда коронавирусқа қарсы жасы 12-ге толған. Балаларды да вакциналау басталды. Шара ерікті түрде жүргізіліп жатыр. Жас өспірімдерді тек BioNTech Pfizer вакцинасымен егетін болады. Халық арасында жүргізілген сауалнамаға қатысқан ата-аналардың жартысы балаларын егуді қалайтынын айтқан. Мен өзімді ерекше сезінемін. Себебі достарымның әлі бірде біреуі вакцина салдырған жоқ. Бірақ бір жағынан бұл жақсы. Өйткені енді коронавирус жұқтырып алам деп қорқпауыма болады. Осы аптадан бастап Еуроодақта халқы ең көп саналатын Германияда жаппай вакциналау басталды. Бірақ вакциналау орталықтарында билік күткендей ұзын сонар кезектер жоқ. Екпе алатындар телефон арқылы алдын ала жазуы тиіс. Жалпы елде қазірге дейін халықтың 20% вакциналанған. Бұл 17 миллионнан астам адам. Тағы 38 миллион тұрғын екпенің бірінші дозасын салдырған. Алдағы уақытта вакциналау науқаны күшеюі мүмкін. Шараға өндіріс орындарында бекітілген 6000 дәрігер жұмылдырылмақшы. Олар қызметкерлерді жұмыс орнында вакциналайтын болады. Бүгін вакциналау бағдарламасына кәсіпорындардағы 6000 дәрігер қосылады. Осылайша олардың көмегімен бір айда тағы 3 миллион адам егіледі. Бұл пандемиямен күрестегі ірі қадам. Біз осы жазда кез келген адам вакциналғанын қалаймыз. Өндірістердегі жұмысшыларды егу маңызды. Осы аптада Германияға 6,5 миллион доза вакцина әкелінуі керек. Билік тұрғындардың бәрін егетінін айтады. Ал денсаулық сақтау министрлігі шілденің ортасына дейін елдегі егде адамдардың 80% вакцинаның бірінші дозасын алады деп болжап отыр. Гүлзен Аққызы, Дәурен Ақашұлы, Шолпан Найманбаева, Хабар 24, Германия.